277 миллиард теңге. Биыл еліміздегі жолдарды реттеуге осынша қаражы қарастырылған. Бұл жөнінде ЛС порталы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіне сілтеме жасап хабарлайды. Ондағы ақпаратқа сәйкес 277 миллиардтың басым бөлігі, нақты айтқанда 159 миллиард теңгесі республикалық маңызы бар жолдарды салуға және қалпына келтіруге арналған. Ал 66 миллиард жөндеу жұмыстарына жұмсалмақ. Қалған 52 миллиард жергілікті жолдардың күтіміне бағытталады. Бұдан бөлек 205 миллиард теңге салаға инвестиция ретінде салынады. Әсіресе Алматыдағы үлкен айналма жолдың құрылысына 150 ақылы жолдарға 26 ал жол жиегіндегі қызмет көрсету нысандарына 30 миллиард теңге жұмсалмақ. Осының арқасында халықаралық және республикалық жолдардың 90% жақсарады деп сендірді ведомство өкілдері. Өткен жылы бұл көрсеткіш 89%-ке тең еді. Ал жергілікті жолдардың 78%-ына дейін дұрысталады. Осылайша 2025 жылға қарай республикалық және жергілікті жолдарда сәйкесінше 100 және 95%-ке дейін жақсарту жоспарланып отыр. Депозиттегі қаражат күрт көбейді. Ұлттық банктің хабарлауынша депозиттік ұйымдардағы жинақ көлемі наурыздың соңында бір айда 3,7%-ке ұлғайып, 23 миллиард 378 миллион теңгеге жеткен. Әсіресе заңды тұлғалардың депозиттері бір айда 4,7%-ке, яғни 11 миллиард 896 миллион теңгеге, ал жеке тұлғалардың депозиттері 2,16%-ке, яғни 11 миллиард 482 миллион теңгеге дейін өсті. Ұлттық валютадағы депозиттер көлемі осы аралықта 2,5%-ке, шетел валютасында 5,8%-ке ұлғайды. Долларландыру деңгейі наурыздың соңында 36,9% болды. Өткен жылдың желтоқсанында ол 37,3%-ке тең еді. Заңды тұлғалардың ұлттық валютадағы депозиттері бойынша орташа сыйақы мөлшерлемесі наурызда 7,2%, жеке тұлғалардың депозиттері бойынша 9,4%-ті құрады. Қазақстандықтардың құқығын бұзған не шектеген қаржы ұйымдарына 7 миллион теңге айыппұл салынды. Бұл жыл басынан бергі көрсеткіш. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің мәліметіне сәйкес айыппұл арқалағандар тізіміне екінші деңгейлі банктер, микроқаржылық ұйымдар және коллекторлық агенттіктер іліккен. Әсіресе соңғылары салыстырмалы түрде үлкен жауапкершілік арқалады. Оларға бас аяғы 3 миллион теңге айыппұл салынған. Өткені коллекторлар мерзімі өткен қарыздарды қайтаруда өрескел заң бұзған. Ал екінші деңгейлі банктер 2,5 миллион теңге айыппұл арқалады. Оған қарызды қайта қарауға қатысты себепсіз бас тартулар мен тұтынушылардың өтінішін ұзақ уақыт қарастыру сияқты жағдайлар түрткі болды. Алматыда пәтер қатты қымбаттап жатыр. Халықаралық консалтингтік компания өкілдері еліміздің қалаларындағы жағдайды сараптап осындай тоқтамға келді. Зерттеу нәтижелеріне сәйкес Алматыда соңғы бір жылда үй бағасы 25%-ке шарықтаған. Қазір онда жаңа баспаналардың шаршы метрі орташа алғанда 486 мың теңгені құрайды. Бұл соңғы 5 жылдағы ең жоғары көрсеткіш. Және жыл соңына дейін тағы 20%-ке қымбаттауы мүмкін дейді консалтингтік компания өкілі Беслан Титашвили. Оған себеп көп. Мемлекеттік бағдарламалар, құрылыс компанияларының көбеюі деп кете береді. Алайда алаңдататын да тұстары бар. Мәселен, бағаның шарықтауы жергілікті жұрт табысымен сәйкес емес. Оның үстінде қолданыстағы баспаналар да нарықтағы ахуалды пайдаланып бағасын көтеріп қалуға тырысып жатыр. Бұл жағдайдан тек ірі құрылыс компаниялары ұтады дейді сарапшы. Ал елордада керісінше бағаның күрт шарықтауы күтілмейді. Өткен жылы 3 миллионнан аса шаршы метр қолданысқа берілді. Биыл тағы кемінде 1,5 миллион берілмек. Бұл сұранысты толықтай дерлік жабатты. Қазір салынып жатқан баспанаға ақша құйғандар абай болуға жет. Мердігер компанияның рұқсат қағаздарын тыңғылықты тексеріп алыңыз. Үлескер қаржысын тартуға қақы бар ма? Жоқ па? Анықтап алған абзал. Бұған қоса тұрғын үй құрылысын кепілдендіру қормен келісімі болуы тиіс. Яғни құрылыс компаниясы банкрот болған жағдайда қор істі соңына дейін жеткізеді деген сөз. Осы және өзге де мәселелерге мұқият болуға кеңес беремін. Әйтпесе кейбір келісімдер уақыт өте күшін жойып тақырға отырып қалуыңыз мүмкін. Енді валюта бағамына тоқталайық. Еліміздің ұлттық банкі ақштың 1 долларын 427 теңге 75 тиын деп белгіледі. Еуро 518 теңге 3 тиын, ал ресей рублі 5 теңге 76 тиынға тең. Жанар, менде бар ақпараттар болса, сөз кезегі өзіңізде. Аслан, ақпаратыңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырайық.